Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Еңбекке сай марапат, тәуелсіздіктің 29 жылдығына орай ел дамуына үлес қосып, қалтқысыз қызмет еткен 72 азамат марапатталды. Тәуелсіздік тартуы бүгін Талдықорғанда 120 отбасы баспаналы болды. Республикалық жасыл ел еңбек жасақтарының 15-ші маусымы аяқталды. Жабылу рәсімі Талдықорғанда өтті. Ертең Азат Қазақ өзінің тәуелсіздік тойын тойлайды. Тәубе, биыл егемендіктің 29-шы жылығын еңсермекпіз. Ең ұлық мерекесінің бастауы бүгін Жетісу жерінде басталды. Жылдағы дәстүр бойынша ел дамуына үлес қосып, қалтқысыз қызмет етіп жүрген жерлестеріміз марапатталды. Президент жарлығымен құрмет, еңбек даңқы, шапағат медальдарын кеуделеріне тақты. Облыстың 72 азаматының абыройы артып, мерейі тасыды. Бағасы ештеңемен өлшенбейтін салыстыруға келмейтін теңдесіз бір бақыт бар. Ол азаттық. Қазақтың бақытқа жеткеніне міне 29 жыл. Азаттық қазаққа ғажап құт сыйлады. Ширек ғасыр ішінде Қазақстан жаңа әрі жас мемлекет ретінде өзін қалыптастырды. Шекарасын шегендеді, төл теңгесін айналымға енгізді. Әнұранын асқақтатты. Тәуелсіздік жылдарында жеткен жетістіктерде жетісулықтардың да қосқан үлесі мол. Бірқатарын аймақ басшысы Амандық Баталов тізіп берді. Тәуелсіздік бабалардың арманы мен аманаты, халықтың ең киелі құндылығы, елдің үкілі үміті мен сенімі, күш жігерінің сарқылмас көзі. Осы уақытта түрлі қиындықтар мен сынақтардан өттік. Қазақ елін төрткүл дүние танып, барша әлем мойындады. Тәуелсіздік тарихының әр парағында елбасымыздың Шан теңіз ембегі жасампас істері жатыр. Азаттықтың таңында алшаң басқан әр қазақ баласы өткен күннің қасіреті мен қасиетін білет, жете түсінеді. Егемендік оңай келген жоқ, тәуелсіздік ашы термен келген тәтті жеңіс. Төгілген қан, өлмеген жігердің жемісі. Бейбіт күннің бағасын әр қазақ білуі керек. Алматы облысының әкімі осылай деді. Рухы асқақ, тұғыры биік, ел тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Бұл біздің жас мемлекетіміз үшін үлкен тарихи белес. Тарихты жоғалтпай, өткен мен бүгінге кемел келешекке қызмет ету баршамыздың міндетіміз. Жарқын болашаққа бет алған мәңгілік еліміздің мерейі үстем болсын. Тәуелсіздікті нығайту жолындағы атқарылған еңбектер ескерусіз қалған емес. Осыны ұлытой қарсаңында жылда қалтқысыз қызмет істеген ел азаматтарына ерекше құрмет көрсетіледі. Биылда сол дәстүр үзілмеді. Президент жарлығымен 72 жетісулық марапатталды. Орден медальдар кеуделерінде жарқырады. Атақ марапаттарды облыс әкімі өзі табыстады. Алғашқы төрттік еңбек даңқы ордені. Үшінші дәрежелі бұл марапатты Қайрат Елемесов, Дәулет Намазбаев, Ақан Хайрулин иеленді. Талдықорған қаласында лактис сүт зауытында шопыр болып бастағам. Сүт дайындадық, сүт тасыдық, әр жерден ауыл-ауыл, аудан-ауданнан, кішігірім нелерден, шағын кәсіпкерлерден енді қай марапат алып жатырмыз, көңіл күйім өте жоғары, шынын айтсам қобалжудамын. Енді қалай айтсам екен, енді еңбегімізді бағалап жатқанына мыңда бір рахмет. Әлима Көппаева, Ақшабай Керімбеков, Қойымжан Омаров, Айдар Башбаев бастаған тағы бір топтың мерейі тіптен тасыды. Ел құрметіне бөленіп, еңбегімен еленіп жүрген бұл азаматтар құрмет орденінің егерлері. Қатарында 40 жылдан аса қаладағы мәдениет саласында үздіксіз қызмет қылған еңбек ардагері Дина Нұрғалиева да бар. Үлкен марапат алып отырғаныма бүткіл бұл жалғыз менің ғана еңбегім емес, біздің Талдықорған бұрынғы қазіргі Алматы облысының тұрғындарының барлығының қуанышы деп ойлаймын. Мен сияқты ардагерлердің еңбегін бағалап, істеген азынаулақ еңбегімізді бағалап, біздерге осындай құрмет көрсеткен үшін Қазақстанның қазіргі тәуелсіздік күніменен бүткіл Алматы облысының тұрғындарын құттықтаймын.
Тағы 18 адамның еңбегі ерекше бағаланды. Ерен еңбегі үшін медаліне лайық деп танылғандар тізімінде Райымбек аудандық аурухана башысы Жантас Нұрланұлы, Талдықорған көркейту жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің башысы Владимир Оңалбайұлы, облыстық мәдениет архивтер құжаттама басқармасының башысы Мәрлен Көлбаев, аудандық Алакөл ауданы Беков шаруа қожалығының жетекшісі Алпаш Ахметұлы бар. Тәуелсіздік таңында жетісу жері тоқтаусыз дамып келеді. Қай саласын алмасаң да оң көрсеткіштерге ие. Елбасы тапсырмасына сәйкес қант қызылшасын өсіру қайта жаңғырып, тоқтап тұрған ақсу, көксу қант зауыттары іске қосылды. Бұның бәрі аймақтың әлеуметтік-экономикалық дамуы, қоғамдық өміріне белсене атсалысқан азаматтардың арқасы. Үшеуінің бүгін еңбегі жоғары бағаланып, Қазақстан Республикасы президентінің құрмет грамотасы табысталды. Олар Ермек Келемсейіт, Серік Мұқанов пен Римма Салықова. Жыл сайын тәуелсіздік тойында табыстылар тағы бір марапат бар. Ол облыстың құрметті азаматы атағы. Бұл тізімді бүгін Қазақстан Республикасы парламент сенат депутаты Ләззат Сүлейменова, белгілі кинорежиссер Талғат Теменов, кәсіпкер Бауыржан Оспанов, еңбек ардагері Елеусіз Сұлтанғазиев толықтырды. Туған жердің төріне келіп кеудесіне жарқырай орден тағу жетісулық халық қалаулысы үшін зор мәртебе, жауапкершілік екенін айтып өтті. Алматы облысының құрметті азаматы болу атағы мен үшін өте биік атақ, өте жоғары атақ, бұдан жоғары атақ жоқ. Сондықтан да осындай үлкен биік атаққа алуға ықпал еткен Аман Ғабасұлы өзіңізге, облыстық мәслихаттың депутаттарына, барлық жетісу жұртшылығына үлкен ризашылығымды білдіріп, тағы да бір басын дегім келеді. Мен әлемнің 80 елінде болған екем, бірақ мен үшін ең қасиетті жер ол осы Талдықорған қаласы. Өзімнің өнер жолымды сахнада, театрда бастап едім. Қонышымыз күтті болсын, қадірлі ағайын. Осы жерге мен қашанда сағынышпен келем, жүрегім тербеніп келеді. Бүгінде осы Алматы облысының құрметті азаматы, мен жалпы осы жерге кірген кезде тебіренеспен келем, өйткені осы атақты алмасам да өзімнің Алматы облысының туғаныма мақтанам. Мәртебесі асып мерейі тасығандардың жадында бұл тәуелсіздік тойы мәңгі сақталады. Бір емес көп жылдық қызметтің жемісі. Кеште марқайып отырғандар көңілін өнерпаздар көтерді. Әнмен шашу шашты, ізгі тілектерін арнады. Көпшілік азаттықтың ақ таңы баянды болсын деп тарқасты. Қабжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда 120 отбасы баспаналы болды. Коттеджді қалашықты тұрғын үйлер кезекте тұрған көп балалы мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларына табыс етілді. Мемлекетіміздің басты мейрамы қарсаңында облыс әкімінің бірінші орынбасары халықты қоныс тойымен құттықтап тұрғын үй кілтін табыстады. Тәуелсіздігіміздің 29 жылдығы береке коттеджді қалашық тұрғындары үшін берекелі болды. Жылдар бойы армандаған баспаналарына қол жеткізді. Тарихи маңызы бар мереке қарсаңында шаһардағы 120 отбасы үйлі болды. Ата-бабаларымыз білектің күшімен, найзаның күшімен аңсаған тәуелсіздік мерамымыз құтты болсын. Осы 2 жылда облыста үлкен-үлкен өзгерістер болып жатыр, үлкен ғимараттар салынып жатыр. Оның үстіне тұрғын үйлердің қабаттары тұрып, біздің жас семьяларымыз, басқа да топтарымыз шаңыраққа ие болып жатыр. Осы бір ғана деректерге есек, 2 жылда бұрын 79 мың шаршы метр болса, биыл 131 мың шаршы метрге жетті. Келесі жылы 211 мың шаршы метрден асайын деген мақсатымыз бар. Бұл коттедждер үш бөлмелі, қала пәтерлері іспеттес заманға сай салынған, аумағы ауқымды 120 шаршы метр, табиғи газға қосылған, ауласы абаттандырылып, көше жарықтандырылған. Бұл тұрғын үйлердің дені кезекте тұрған азаматтарға берілді. Тұрмысы төмен, мүмкіндік шектеулі балалар ата-аналар мен көп балалы отбасыларына табысталды. Мейрам қарсаңында міне
көп балалы отбасы ретінде ұялып жатырмын. Үйлеріміз құтты болсын. Мынандай жер үй алып жатырмыз, қуаныштымыз, жылы екен, кіріп бәрін көріп жатырмыз. Осындай қуанышқа бөлеп жатқан Қазақстанымыз өрісіп, өркендей берсін. Екі қабатты баспаналар тұрғыны жинақ банкы салымшыларына да бұйырды. Мемлекетті қызметкерлер, бюджет саласындағы мамандар 5-10-20 бағдарламасымен үйлі болды. Солардың бірі Миятовтар отбасы. Бұл шаңырақ қаланың дамуы үшін атсалысып келеді. Отағасы мұғалім, отанасы облыстық ауруханада медбике. Жас отбасы үй кезегінде 7 жыл тұрған. Олар көптен күткен армандары тәуелсіздік мерекесінде орындалғанына қуанышты. Құдай бұйыртып, кезегім келді. Осы шаңырақ бағдарламасы бойынша үйді алып отырмын. Қазіргі кезде жас мамандарға және осы Қазақстанның жас азаматтарына көптеген қолайлы бағдарламалар жүргізіп жатыр. Мемлекетімізге мыңда бір алғыс. Осы үлкен үйдің иесі болып жатырмыз. Мында бір алғыс, Аллаға мында бір шүкір. Армандарымыз енді керемет. Қазақстанымыздың демографиясын көтеріп, көп балалы отбасы боламыз деп ойлаймыз. Мұнда бір алғыс, бүгін осы керемет бір сәтте үйдің бір игері болып отырмыз. Болашақта қала кіреберісіндегі коттеджді қалашықта тұрғын үйлер саны артпақ. Қазір 253 екі қабатты баспана құрылысы жүргізілуде. Облыс әкімдігі өкілдері мәліметінше жыл соңына дейін тағы 133 тұрғын үйді халық игілігіне қолданысқа беру жоспарланған. Мадина Берқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Тәуелсіздік күні қарсаңында облыста тағы бір маңызды нысан ашылды. Бақанас орман шаруашылығы қызметкерлері жаңа ғимаратқа кірді. Жарты ғасырлық тарихы бар мемлекеттік мекеменің бұрынғы ғимараты ескірген тін. Табиғат қорғаушылар ұзақ жыл арман еткен нысанның ашылу салтанаты салтанатты түрде өтті. Жаңа нысан өзіндік сән салтанатымен ашылды. Шашу шашылды, құтты болсын айтылды. Аға буынның батасы берілді. Жалпы ғимарат құрылысына облыстық бюджеттен 83 миллион теңге бөлінген. Мердігер Асаным құрылыс компаниясы. Нысанның құрылысын жоспарға сай 9 айда аяқтаған. Заманауи мекемеде барлық жағдай жасалған. Тәуелсіздік күнімен тұспа-тұс ашылған орталық сала мамандарына ерекше қуаныш сыйлап отыр. Әрине бұл орман шаруашылығын жаңа айтып кететін болсақ, жалпы орман шаруашылығы бізде 14 орман шаруашылығы бар. Облыс бойынша осы мен осы салаға келгелі бір 2,5 жылдың көлемінде болды. 2,5 жылдың көлемінде орман шаруашылығы деген біздің облыстың басшысы Амандық басшының несінің көмегінің арқасында керемет нәтижеге жетіп отырмыз. Егер айта кететін болсақ, жалпы материалдық техникалық базаның өзін нығайту қазір республика көлемінде бірінші орындарда тұрмыз. Соның бір дәлелі ретінде мінекей бірінші рет осы 50-60 жылдан бері қарай осындай ғимарат салынбаған. Бізге қазір жаңадан біз ғимарат салынып отырмыз. Осындай көмектің арқасында мынау деген керемет. Бұл Бақанас орман шаруашылығының ескі ғимараты. 1959 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Сырты қапталғаны болмаса, қабырғасы саман керпіштен тұрғызылған. Жылда жөндеу жұмыстары жүргізіліп тұрады екен. Десек те, тозығы жеткен, жылу ұстамайды. Сала мамандары ескі ғимараттан әлі көшпеді. Жаңа нысанға жаңа жабдықтар жеткізілгенше осында отырмақ. Жеті бөлмелі мекеменің қазіргі уақытта іргетасы үгітіле бастаған. Күні бүгінгі дейін мұнда 20 адам қызмет етеді. Функционалды міндеттері орманды қорғау, оны өсіруді ұйымдастыру, орманды пайдалануды реттеу мен жануарлар дүниесін қорғау. 83 штат бар бізде, барлық оның ішінде орман орманшылар, 44 орманшы бар. 4 лесіншіге бөлінген. Қазіргі таңда біздің Бақанас орман шаруашылығында 1,218,920 гектар жері бар. Жер көлемінің 840 мың гектар жері оның орман алқабы. Сол орман алқабының барлығына біз осы күндері ие болып отырмыз. Жалпы Балқаш ауданының 840 мың гектары орманды алқап. Жері жазықты, шөлейтті болып келеді. Мұнда сексеуіл жақсы өсет. Қазіргі таңда 100 гектар егістікке сексеуіл егілген. Сала қызметкерлері келер жылы 1000 гектарға сексеуіл отырғызбақ. Медет Жұмабай, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Елімізде қарапайым заттар экономикасын жүзеге асыру қарқын артқан. Жыл басынан жобалар саны 900-ден 2600-ге жетіпті. Өсім 2,5%. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында премьер-министр баяндады. Асқар Маминнің айтуынша, бұл бағдарлама отандық өндірісті дамытудың инвестициялық құралына айналып келеді. Мемлекет басшысының тапсырмасымен бұл бағытты қаржыландыру 1 триллион теңгеге дейін ұлғайтылды.
Жалпы жыл соңына дейін 20 мыңнан аса жұмыс орнын ашу жоспарланған. Өнім сатып алуда жергілікті қамтудың жоғарғы өсуі серпіні байқалып отырған салалар бар. Олар жеңіл өнеркәсіп 38-ден 68%-ға дейін, жиһаз өнеркәсібі 39-дан 71%-ға дейін артқан. Премьер-министр импортталған әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерін жергілікті өнімдермен алмастыруға бағытталған мемлекеттік бағдарламаның барлық жобасын уақытылы іске асу қажеттігін атап өтті. Әкімдеттерге экономика саларындағы жергілікті қамту үлесін мақсаттық көрсеткішінен қол жеткізіп қана қоймай, олардың белсенді өсімін қамтамасыз етуді тапсырамын. Ол үшін жергілікті қамтуды бақылау жөніндегі өңірлік комиссиялар алаңын тиімді жұмылдырып, өңірлік бизнес пен маңызды тапсырыс берушілерді тартуы керек. Өңірдің 2021-2023 жылдарға арналған бюджетті облыстық мәслихаттың кезекті 64-ші сессиясында бекітілді. Депутаттар мақылдауымен 1,5 миллиард теңге ішкі істер органдары қызметкерлерінің жалақысын арттыруға бағытталды. Сондай-ақ педагогтардың еңбекақысын төлеуге 20 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінеді. Ал студенттерге арналған шәкіртақы көлемін ұлғайтуға 685 миллион теңге жұмсалады. Отан қорғаушыларда назардан тыс қалмады. Мәселен, әскерилер мен төтенше жағдайлар қызметкерлеріне 8 миллиард бөлінді. Ақхалаттыларға сәл көбірек беріледі. 7 денсаулық сақтау нысанын ұстауға, медициналық қызметкерлердің біліктілігін арттыруға және вакциналар мен дәрілік препараттарды сатып алуға 14 миллиард облыс бюджетінен қарастырылып отыр. Ендігі жылда да күн бар, ендігі жылда да шешілетін мәселелер бар. Сондықтан биылғы жылғы қаралған мәселелер бойынша қорытындыларымызды өзіміз тұрақты комиссияларымызды әлде де болса жасап, өзара талқылап, келесі жылғы бірінші сессиядан бастап қоян қолтық жұмысымызды бастайық. Талдықорғанда республикалық жасыл ел еңбек жасақтарының 15-ші еңбек маусымының жабылу рәсімі өтті. Оған Қазақстанның әр өңірінен 50-ге жуық штаб жетекшілері мен белсенді өкілдер қатысты. Табиғат жанашырлары атқарылған жұмыстарды қорытындылап, жасыл ел қозғалысының дамуына үлес қосқан бірқатар азаматтар марапатталды. Қоршаған ортамыздың гүлденіп, жайқалып, жасыл желекке бөленуі ол еңбек жасақтарының үлесі. Жыл сайын қозғалыс мүшелері елді мекен қала аудандарды көргейту мақсатында сан мыңдаған ағаш отырғызады. Жалпы жастар тарапынан жасалған жұмыс ауқымды. Мәселен, 15 жылда 180 мың гектар жер тазартылып, 44 миллионнан аса түп ағаш егілген. Жалпы жасыл елдердің саны туралы айтатын болсақ, Қазақстан бойынша осы 15 жылда 300 мыңнан астам жас адамдар жасыл елде жұмыс жасап келген. Нұрлы жер, Экспо және көптеген басқа үлкен-үлкен жобаларға да жасыл елдер қатысты, соның салуына, соның гүлденуіне өзінің үлесін қосты. Бүгінгі күннен жасыл ел айтатын болсақ, ол ең ірі жастар ұйымдарының бірі болып табылады. Қазақстанда және де халықаралық деңгейде де осындай жоба еш жерде де жоқ, тек қана Қазақстанда. Ал бұл залда еңбегімен ерекшеленген жастар жиналған. Олар ала жаздай уақытын тиімді пайдаланып, туған жерін көркейтуге атсалысқан. Жасыл ел еңбек жасақтарының белсенділері еңбек маусымының қорытынды рәсімінде республикамыздың әр өңірінен келген штаб жетекшілері мен мүшелері марапатталды. Белсенділер құрмет төрінен көрінді. Қатарында Алматы облыстық жасыл ел еңбек жасақтарының белсенді қатысушылары да бар. Қаншама жасты мысалы каникул кездерінде мысалы студенттерді осындай баулайды, 18 жасқа толған азаматтарды. Соның қатарында өзімізде болдық, соның кейін көптеген осы бос уақытында, мысалы сабақтан тыс уақытында, каникул кездерінде, демалыс кездерінде осы жасыл ел жастар қатарында жүріп, соның қыр-сырын түсініп, және де мына экологияға жанашу деген сияқты бар шаралар болады, соларға белсене қатысып, оның кейін оның жетекшілік қызметінде атқардым. Биылғы таңда мына еңбекті елеп ескеріп жатыр. 15 жылдықта міне медал, былай айтқанда ең алғашқы төсбелгім. Осы Қазақстан бойынша ең алғашқы төсбелгім. Өте қуаныштымын. Жалпы республикалық жасыл ел қозғалысының жабылу рәсімі Жетісу өңірінде өткізілуі бекер емес. Өйткені облысымыз республикалық деңгейде жасыл ел жасақтарының үздік топ бастаушылар қатарында. Штаб мүшелері бірнеше жылдан бері көш бастап келеді. Биыл да үздіктер қатарында. Шара барысында Алматы облыстық жасыл ел штабы ең үздік жыл серпіні аталым бойынша наградталды. Биылғы таңда да осы бір алға қойған мақсаттармен жүйелі жұмыстар жүргізу аясында жалпы тек қана облыс штабы емес, барлық облыс
жастарының жұмыла көтерегендегі жүгінің жемесі деп білеміз. Бүгіндегі осы үлкен жетістігіме барша облыс жастарына алғысымды білдіремін, бұл орта жеңіс. Айта кетейік, жасыл ел жастар еңбек жасақтары 2005 жылы тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен құрылды. Содан бері үрдіске айналып, жасыл ел бағдарламасы республика бойынша белсенді түрде жүргізіліп келеді. Қатарында 16 мен 29 жас аралығындағы кез келген жас кіре алады. Ең басты мақсат еліне адал қызмет ету арқылы жастарды адал еңбекке, патриоттық сезімге баулу, дейді штаб жетекшілері. Елдана Серпайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Талдықорғанда инклюзияны қолдау кабинет ашылды. Номері 27-ші орта мектеп базасындағы шағын орталық елбасының қамқорлық қоры аясында жұмысын бастап отыр. Қалада тіркеуде тұрған ерекше күтімді қажет ететін 10-нан аса бала енді осында келіп оқытылады. Онда әр тыңдаушыға жеке даму бағдарламасы әзірленген. Сол бойынша балаларға педагогикалық, психологиялық көмек көрсетіледі. Кабинет оқыту, шынықтыру және жеке дара дайындау сынды 4 аймақтан тұрады. Әдістемелікке 10 тьютер маман жұмылдырылған. Айта кетсе, қазіргі таңда елімізде 89 мың бала мүгедектікпен есепке алынған. Тағы 150 мыңы ерекше білім беруді қажет етеді. Балалардың үнемі қасында жүретін педагог ассистенттері, тьютерлары болады. Яғни бала жалпы білім беретін процестен қалмай, сыныптастарымен бірге бір сыныпта отырып, педагог-тьютердің көмегімен мектеп бағдарламасын арғарай алып кетуге толықтай мүмкіндігі бар. Осыған дейін үйде оқытылатын балалар, жалпы республикамыз бойынша биылғы жылдың өзінде 160 үйден оқытылатын бала инклюзия қолдау комитетіне тіркеліп, мектептен келіп білім алуға мүмкіндік алды. Әлемнен бірер ақпары, Башқұртстанда қарттар үйі өртеніп, 11 адам қаза тапты. Ал ақшта жабайы күзеннен коронавирус анықталды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Башқұртстанда қарттар үйі өртенді. Салдарынан 11 адам қаза тапты. Өрт сөндірушілер жалынды 2 сағатты сөндірді. Жалын кезінде 4 адам сыртқа өзі шығып үлгерген. Жалпы құтқарушылар қызыл жалынды сөндіргеннен кейін ғимараттан 11 адамның денесін тапқан. Қазір қаза болғандар жайлы ақпарат нақтылануда. Жаһанда тәжді індет тек адамдардан бөлек жануарлардан да анықталды. Мәселен, ақшта жабайы күзеннен коронавирус инфекциясын жұқтырудың алғашқы дерегі тіркелді. Бұл күзен фермасы эпидемиологиялық зерттеу кезінде анықталған. Мұны ақш ауыл шаруашылық министрлігі ветеринарлық қызметі растап отыр. Ал Мексикада бас сүйектер мұнарасы табылды. Археологтар қазба жұмыстары кезінде 119 адамның қаңқасын анықтады. Бұл мұнара алғаш 5 жыл бұрын құрылыс жұмыстары кезінде табылыпты. Археологтар оны мексикалық үндістер испан басқыншылықтарын қорқыту үшін салынған деседі. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Надиса Елен, Жетісу телеарнасы. Қасиетті қазақ тілінің мерейін асырып, тіл саласына еңбек сіңірген ардагерлер мен ана тіліміздің байлығын дәріптеп жүргендер ұлықталды. Тәуелсіздік күні қарсаңында облыстық тілдерді дамыту басқармасы мемлекеттік тілді кеңінен насихаттап жүрген азаматтарға құрмет көрсетіп, тіл жанашырларын марапаттады. Тіл сарайында өткен жиында мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы. Мен қазақша сөйлеймін және Жетісудың жыр еруен атты челлендж белсенділері де елеусіз қалмады. Үздік оқушылар, студенттер мен өзге этнос өкілдері басқарма тарапынан арнайы диплом мен ақшалай сыйлыққа ие болды. Осыдан екі ай бұрын мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы атты облыстық байқауға қатысқан болатынмын. Ол жерде біз өзімнің видеоролик жасадым, қытқа жақсы төлеу туралы, одан кейін эссе жаздық, өзімнің өмір баяным туралы, ауданым туралы, туып өскен жерім, әке шешем ұлттарын жазып, біраз уақыттан кейін енді облыстан хабарлама келді, бас жүлдені 250 ұлт өкілдерінің арасында бас жүлден жеңіп алғанымды хабарлаған болатын. Кемел Тоқаев атындағы дәстүрлі детектив шығармалар байқауы өз мәресіне жетті. Жеңімпаздар тәуелсіздіктің мерекесі қарсаңында марапатталды. Әдебиетімізде кенжелеп тұрған жанр түрі бойынша кімдер топ жарды? Қатарынан 3-ші мәрте өтіп отырған байқау биыл несімен ерекшеленді? Алматыда ұлттық кітапханада өткен шараға тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы барып қайтты.
Детектив жанры қазақ қаламгерлер арасында Кемел Тоқаевтан кейін кенжелеп қалған жанр. Сондықтан шытырман оқиғалы шығармаларға қаламгерлерді тарту біздің басты мақсатымыз, дейді шара ұйымдастырушылары. Ал биыл елді жайлаған пандемияға қарамай қатарынан үшінші мәртебе өтіп отырған байқауға 60-тан аса қазақ тіліндегі 50-ге жуық орыс тіліндегі шығармалар келіп түскен. Айта кетерлігі, игі бастаманы қолдап 3 миллион теңгедей жүлде тігіп отырған белгілі кәсіпкер Бағдат Мәнзұров. Әдеби байқауға биыл тек қалам ұстағандар ғана емес, құқық қорғау саласындағылар да белсене атсалысыпты. Мына қазыларға жаңағы таңдау жасау үлкен ауыр, жаңағы қиын болған шығар деп ойлаймын, өйткені керемет белгілі жазушылар қатысты, журналистер қатысты, белгілі судьялар қатысты, прокурорлар, тергеушілер, сот мамандар қатысты. Бұл жүлде болғаннан кейін таласы бар. Маған осы шығармалардың ішінде Қанағат Әбілқайырдың, содан кейін жаңағы Серік ағамыз Әбікеннің шығармасы ерекше ұнады. Енді детектив жанрын жандандыратын осындай байқау жыл сайын жалғаса берсін деп тілейміз. Қалың оқырман қауымға өлшеусіз рухани азық ұсынып отырған Алматыдағы орталық кітапхананың құрылғанына биыл 110 жыл. Шара басында тәуелсіздік мерекесіне орай бірқатар кітапханасының үздіктері марапатталды. Ал байқау қорытындысы бойынша 5 үміткер ынталандыру, 3-ші орын 3, 2-ші орын 2, сондай-ақ 1-ші орын 1 қаламгерге бұйырды. Жетісу арнасының, яғни біздің арнамыздың басшысы, белгілі жазушы Серік Әбікенұлының «Сөнген шырақ» атты әңгімесі бәйге басында көрініп, бірінші орында, яғни 500 мың теңгелік жүлдені еншіледі. Ал Кемел Тоқаев атындағы 1 миллион теңгелік арнайы жүлдені Заң газетінің тілшісі Нұрбол Әлдібаев қанжығалады. Кеген өңірінің тумасына бұл бәйге құдықтағы мәйіт атты әңгімесі үшін берілді. Ең бірінші Кемел Тоқаевтың Сарбағанда болған оқиға деген повесін оқып шықтым. Содан кейін осыдан 10 жыл бұрын естіген бір оқиға көз алдына тізбеленіп өтіп шықты. Сол әсерімді қағазға түсірдім, жаздым. Шындап келгенде осы газетте жүргеннен кейін бұндай бәйге алам деп ойлағам жоқ, күткен жоқ. Бірақ енді жазып жібердім. Нәтижесін бағаланып отыр. Рахмет сіздерге. Тағы бір жағымды жаңалық. Осыған дейін 3 мәрте өткен байқауда жүлде басынан көрінген шығармаларды алда кітап етіп шығарамыз, дейді шара ұйымдастырушылары. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жәнкешев, Жетісу арнасы. Жетісулық бақ өкілдеріне құрмет. Облыстағы Талдықорған, Қапшағай гарнизоны қызметкерлері өңір журналистерін тәуелсіздік мейрамымен құттықтады. Олар әскерилердің жұмысын насихаттап, ақпарат таратқаны үшін Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің алғыс хатымен марапатталды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, тілшілік өмір оңай емес. Әскерилермен бірге ыстық суықта оқу жаттығуды көрсетіп хабар таратты. Пандемия кезінде үздіксіз жұмыс деп қызметтеріне деген адалдығын көрсетті. Бастарын қауіп кеткен журналистер қандай да болсын құрметке лайық. Әрқашан әскери өмірдің жаңағы материалдарын жарыққа шығаруда бұл кісілердің атқаратын үлестері өте жоғары. Біз қайда болсақ та, қайда жүрсек те, жаңағы оқу жаттығуларда болсақ та, осы кісілер бізбен бірге жүріп, қасымызда осы әскери материалдарды жарыққа шығаруға өздерінің көмектерін беріп, атсалысып, бізбен жаңағы жақсы қарым-қатынасына жұмыс жасаймыз. Сондықтан осы кезді пайдалана отырып, Қазақстан халқын және облыс тұрғындарын Қазақстан Республикасы тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпараттар легі осы болды. Аман сау болыңыздар.